Қарағанды мен Балқаш арасындағы автобан құрылысының 70% аяқталды. 2023 жылдың соңында 4 жолақты күре жол түгел тапсырылуы тиіс. Өңірге жұмыс сапары кезінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев құрылыстың баяу жүріп жатқанын сынға алып, кестеден ауытқымауды тапсырды. Жоба жетекшілердің айтуынша, соңғы 2 жыл бойы карантиндік шектеулерге байланысты мұнда құрылыс қарқыны баяулаған. Жан-жақтағы мамандар мен техниканы жеткізу оңайға соқпапты. Бұған қоса материал тапшы. Жобаның әу бастағы құны 248 миллиард теңге, алайда одан бергі 3-4 жылда құрылыс материалдарының құны шамамен 30% өскен. Енді мердігерлер қосымша қаражат сұрап отыр. 2021 жылы материалдар күрт қымбаттап, соған қиындықтар тудырды. Оны атап айту керек, бұл жоба 2016-2017 жылдары жобаланған болатын бұл жоба. Сол жердегі сметалық құжаттарға сәйкес бұл бағалар 2017-2020 жылғы аралықтағы инфляцияға сәйкестілген. Пересчет болады деп отыр, білмейміз енді. Оланы болмай, пока бізде соны күтіп отырмыз. Бізде генподрядчиктің ақшасымен салып жатырмыз, генподрядчикке ақша беріп соны салдыртып отырмыз. Келесі жыл бітіру үшін керек көп техника, керек көп адам, керек оны қайдан бастайын, қалай істейсіздер? Вот қазір корректировканы күтіп отырмыз.